Бүгінгі білім беру саласы, соның ішінде орта білім беру саласына қатысты хабарымыздың негізгі тірегі етіп алған тақырып жалғастырамыз. Дәл осы тақырыпты тарқату үшін студиямызға екі бірдей қонағымыз келіп отыр. Наталья Дементьева, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, және Еділ Оспан, оқу-ағарту вице-министр. Қош келдіңіздер. Жалпы тақырымызды инфраструктуралық мәселелерден бастайық. Елімізде біздің білуімізше білім инфраструктурасын қолдау қоры ашылды, және осы қорда 151 миллиард қаражат жинақталған қазіргі таңда. Қаражат қалай жаратылды, қандай мектептерге бөлінді, және бірінші кезекте басымдық берілген мектептер қандай болды? Рахмет сұрағыңызға. Былтыр жылдың соңында мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлық қылмыстарынан тәркіленген мүлік пен қаражатты арнайы есепшотқа жинақтап, оны білім саласының инфрақұрылымдарын қолдау қоры деп атауды тапсырған болатын. Бұл да болса мемлекет басшысының тарапынан мектеп инфрақұрылымдарын дамытуға деген ерекше назар болса керек. Осы қордың есепшотқа 151 миллиардтан аса қаражат келіп түсті. Ол қаражаттың негізінен өңірлердегі үш ауысымды апатты және орын тапшылығы бар мектептердің мәселесін шешуге бағытталып отыр. 62 нысанның өңірлердегі тізімін жинақтап, әкімдіктердің ұсынысы негізінде біз осы 62 мектептіге 96,5 миллиард теңге көлемінде қаражатты бөлдік. 96 миллиард қаражат 151-ден бөлінетін болса, қалған қаражаттың көлемі 55 миллиардтай қалады. Сол қаражат қайда бағытталады? Ол 55 миллиард қаражатты іске асыру бойынша қазір өңірлерден біз апатты үш ауысымды мектептердің жаңағы жобалық сметалық құжаттамаларын жинақтап жатырмыз. Жуырда осы республикалық бюджеттік комиссияның отырысына осы мәселені шығарамыз. Тағы да 20-дан аса мектептердің құрылысын жүргізуге қаражат жұмсау көзделіп отыр. Бүгін үш бірдей тақырыпқа тоқталсақ, оқулықтардың сапасы, оқушылардың білім сапасы және мұғалімдердің біліктілігі деген. Және бір сұрақты алма кезек екеуіңізге қойып отырсам, жалпы оқулықтардың сапасы немесе сапасына келетін болса, қазіргі таңда елімізде оқулықтарды цифрландыру мәселесін жүріп жатқаны белгілі. Және оқулықтардың сапасына қатысты қарапайым халықтың тарапынан әлеуметтік желілерге болсын, жазбаша болсын келіп, көптеген арыз шағымдар келіп түсіп жатады. Жалпы алдағы уақытта осы оқулықтарға болатын конкурстарды анағұрлым ашық жариялы ету үшін және оқулықтардың сапасын көтеру үшін қандай шаралар қолға алатын болады? Ең алдымен ерекше ескеріп өтуіміз керек, бұл оқулықтарды сол авторлар жазады, және ол авторлар жазып болғаннан кейін баспалар арқылы біздің ұлттық сараптама орталығына жолдайды. Сараптама орталығында бірнеше кезеңнен сараптама өткізіледі. Оның ішінде сарапшы мамандар, ғалымдар, сала мамандары, пән мұғалімдерімен қатар қарапайым өзіміздің азаматтарымызда осы оқулықтарды сараптамаға қатыса алады. Біз енді осы қоғамдан түсіп жатқан көптеген сын ескертпелерді ескере отырып, оқулықтардың сапасына қайтадан сараптама жүргізіп, тиісті қателіктерді түзету бойынша жұмыстарды бастадық. Наталья Григорьевна, осы салада қандай кемшіліктер бар деп есептейсіз? Оқулықтарды цифрландыру мәселесіне, оқулықтарға қатысты кем-кетіктерді ескеру, халықтың үнін ескеруде? Әрине, өте өзекті мәселені көтеріп отырсыз. Әрине, осы сұрақты біз құзырлы органға қоюымыз керек, өйткені оқу-ағарту министрлігінің тарапынан шаралар қолдануға тиісті. Жаңағы менің әріптесім соны айтып отыр. Мен тек қана енді практикалық жағынан, өйткені өз басым мұғаліммін, сондықтан осы жаңағы сіздің көтеріліп жатқан мәселеңіз бойынша оқулықтарда қандай кемшіліктер бар екендігін өз басым практикалық тұрғыдан білемін. Өйткені өз кезімде мысалы қазақ тілі пәнінен болатын болса, қазақ әдебиетінен пәнінен болатын болса, әрине көптеген қателіктер бар екендігін өз басым байқадым. Техникалық қателіктер көп жағдайда. Техникалық қателіктер болды. Одан кейін менің ойымша оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай енді кейде ескертілмеген жағдайларда болды. Онсыз болмады, жасыратын ештеңе жоқ. Сондықтан менің ойымша тәуелсіз сараптама орталығы міндетті түрде соған дұрыстап қарап, тағы да зерттеу жүргізуге тиісті деп ойлаймын. Қазір біздің елімізде 7826 мектеп бар екен. Менің көрсетіп отырған сандарым дұрыс қой? Ал статистикаға жүгінетін болсақ, 2026 жылға қарай елімізде 4 миллион 329 мың оқушы болады екен. 4 миллионнан аса 4 миллион.
және дефицит саладағы мектептерге деген 1 118 000 оқушыға орын жетпей қалу мүмкін деген қорқынышты статистика бар. Осы сандарды болдырмау үшін, осындай дефицитті болдырмау үшін салада мектеп құрылысында қандай кешенді шараларды жүргізіп жатыр? Сіздің айтып отырған деректеріңіз шындығында да статистикалық талдаудың нәтижесінде алынған деректер. Осы өзіңіз айтып отырған жағдайды болдырмау үшін министрлік тарапынан алдын ала шаралар қабылданып жатыр. Оның бірі өткен жылы қабылданған жайлы мектеп ұлттық жобасы. Ұлттық жоба аясында өңірлерде 740 мың орынға арналған 369 мектептің құрылысы жоспарланған. Бұл мектептер 2024 және 2025 жылдары аяқталады. Бұдан бөлік білім саласын қолдау, инфрақұрылымын қолдау қорынан бөлген қаражат есебінен біз қазір өңірлерде мектептерді жоспарлап отырмыз. Ескере кету керек, соңғы 3 жылдың өзінде 300 мың орынға шақталған 600 мектептің құрылысы бітті. Оның үшін ерекше қарқында да дамып жатқан жеке мектептерді атап өту керек. Жылына орта есеппен 50-ден 70-ке дейін жеке мектептер беріліп жатыр. Осы мектептердің барлығын есептеп қарасын болсақ, министрліктің әкімдіктермен бірге жасаған мектептердегі орын тапшылығын болдырмау ға қатысты нақты жоспары бар. Мектептер шағын-шағын мектептер шығар. Бұл қазіргі күні үлкен мектептерде салынып жатыр. 1200-2000 орындық жеке мектептердің де ашылып жатқан жағдай бар. Тағы бір тақырыпқа ауысайық, мұғалімдердің біліктілігі мәселесіне. Наталья Григорьевна, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Елімізде 500-дей ұстаз бар екен, 500 000-ға жуық. Бірақ осы ұстаздардың біліктілік деңгейін қараған кезде, ұстаздардың шамамен 30%-ның біліктілігі жоқ екен, жөнінде статистика бар екен. Осы ретте олқылықты қалай орнын толтыруға болады? Және біз жөніндегі, біздегі ұстаздардың біліктілік сапасы жөніндегі өзіміздің ұлттық деңгейдегі зерттеулер не дейді? Және халықаралық деңгейдегі зерттеулер не дейді? ПИСА бар да, мысалы? Иә, менің ойымша әр мұғалімнің біліктілігін, яғни деңгейін, оның оқушысының деңгейінен білуге болады. Солай ғой, иә. Сонда біз ПИЗАға қателеспесем 5-ші рет қатысып отырмыз. Және де енді бір жағынан кейбіреулер, кейбір сараптамашылар бізде жақсы бір деңгейі бар, жақсы бір деңгейге жетіп отырмыз. Ақырын дегенмен менің біз 2-3 рет сол қалпында, сол орнында өзгермеген, ешқандай өзгеріс жоқ, иә. Ол да дұрыс бір жағынан. Мысалы, жаратылыстану пәні бойынша, жаратылыстану бағыты бойынша біз бірнеше пайызға көтердік өз деңгейімізді. Дегенмен, менің ойымша, мысалы, Моңғолия елін алатын болсақ, ол тұңғыш рет қатысып отыр, осы ПИЗА деген халықаралық зерттеуге. Олар, мысалы, біздің деңгейімізді көрсетіп отыр, біз сияқты. Менің ойымша, біз енді алға ұмтылуымыз керек деп ойлаймын. Дамушы елдердің көшінде көш бастауымызға жеткеніңіз келіп отыр ғой, иә? Соны да айтуға болады. Дегенмен барлық жаман деп айтуға да болмайды. Өйткені мұғалімдердің біліктілігіне назар аударатын болсақ, олардың осы енді біліктілік деңгейін көтеру үшін барлық жағдай жасалған, иә? Бізде жалақыны көтеріп отырмыз жыл сайын. Бұл кішкене енді бір стимул ретінде болуға тиісті деп ойлаймын. Дегенмен олқылықтар да бар. Жоқ емес деп ойлаймын. Оқулықтарды нақты атағыңыз келмей отыр. Дегенмен дәл осы сұрақты Елиса бұл сізге қойсам. Сізге бірақ ұстаздардың біліктілігіне қатысты емес, еліміздегі оқушылардың жалпы білімді игеру дағдыларына қатысты. Егер зерттеулерді ашып қарайтын болсақ, біздегі балалардың дағдыларды меңгеру деңгейі бойынша функционалдық сауаттылық деңгейі төмен екен. Неге? Иә, функционалды сауаттылық дегеніміздің өзін дұрыс түсінуіміз керек. Бұл алған білімін іс тәжірибеде көрсете білу машығы. Соңғы жылдары біз мынау ПИЗА халықаралық зерттеуіне қатысқаннан кейін осы бағытта көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір оқу бағдарламалары, типтік бағдарламалардың барлығы да оқушыларға неғұрлым осы алған теориялық білімін, академиялық білімін өмірде қолдануға бағытында күшейту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған септесетін бірнеше фактор бар. Өзіңіз айтып отырған бірінші біліктілік мұғалімнің, екінші ол мектептердің жабдықталуы, тиісті лабораториялармен жабдықталуы да бұл функционалдық сауаттылықты өсіруге өте үлкен мүмкіндік береді. Қазіргі күні үкімет тарапынан өзіңіз білесіз,
мектептерді модернизациялау, жаңғырту бойынша жобалар іске асырылуда, пәнді кабинеттермен қамтамасыз ету бойынша жобалар жасауда, және жайлы мектеп жобасындағы мектептердің барлығы толығымен қажетті лабораториялармен және жабдықтармен жабдықталады. Осы іс-шаралардың барлығы да келешекте біздің оқушыларымыздың функционалды сауаттылығын арттыруға өз септігін тигізетіні даусыз. Тағы бір атап өтетін мәселе, соңғы педагогтардың мәртебесі туралы заңға сәйкес педагогтардың біліктілігін арттыру 5 жылдан 3 жылға дейін төмендетілді. Яғни біздің педагогтарымыз 3 жыл сайын бір педагог біліктілігін арттырып отырады. Осы біліктілігін арттыру барысында да біздің халықаралық зерттеулерде және МОДО дейміз ішкі мониторингтің нәтижесінде алынған олқылықтарды біз бұл жерде педагогтарға көмектесіп отырмыз. Демек, есептеу педагогтардың біліктілігін немесе оқушылардың білім деңгейін есептейтін көрсеткіштер жаңартылып жатыр жыл өткен сайын. Тағы бір мәселе тасада қалып жатқан сияқты, ол балалардың қауіпсіздігі мектептегі. Немесе халық қалаулылар жуырда көтерді, мектепте бала ұялы телефонмен жүрмеу керек, қауіпсіздігіне кері әсер етеді, немесе білімді қабылдауына кері әсер тигізеді. Осы ретте эксперт есебінде қандай ой қосасыздар? Бір жағынан енді ұялы телефонды пайдаланудың өзі ол бір қауіпсіздікті қамтамасыз ететін құрал сияқты ғой, иә? Өйткені кез келген уақытта, керек болатын уақытта оқушы бала өз ата-анасына телефон соғып, иә, өзінің мәселесін айта алатындай. Бірақ та кедергі келтіретінде, иә, кері әсер беретінде ол да ұялы телефон деген сияқты. Бір сондықтан міндетті түрде мұғалімнің өзі соған бақылау жасау керек сабақ үстінде. Бұл енді парламенттің деңгейінде қабылданған шешім, ұлттық бір келісімге келдік деп айта аламыз. Мәжіліс осы мәселені қолдады. Бұл жерде баланың сабақ уақытындағы телефонды пайдалану мәселесіне қатысты реттеу жасалды. Егер бала мұғалім алдын ала ұялы телефонды пайдалану арқылы оқу бағдарламасын жоспарлаған болса, онда ол балаларға алдын ала ескертіп, балалар сол кезде сыныпта телефонды қолданады. Ал жалпы мектепте ұялы телефонды қолдануға тыйым шектеу қойылып жатқан жоқ. Тек сабақ барысында ғана. Соңғы сұрағымды қояйын. Жаңа жылда, жаңа 2024 жылы орта білім саласын қандай мазмұнды жаңалықтар күтіп тұр? Қысқаша ғана қайырсақ. Иә, министрлік тарапынан айтатынымыз, біз жаңағы бастаған үлкен жобаларымызды жалғастырамыз. Міндетті түрде биылдың өзінде үлкен нәтижелерге қол жеткіздік. Ол жаңағы бірінші төртінші сынып балаларын тегін тамақтандыру республика бойынша, қауіпсіздік мәселелерінде де үлкен алға жылжулар болды. Келесі жылы осы қабылданған іс-шараларды, жоспарлаған іс-шараларымызды ары қарап жалғастыратын боламыз. Ең үлкен жаңалықтың бірі ол мынау жайлы мектептердің қолданысқа берілуі болатын шығар деп ойлаймыз. Қосатыным тағы да, біз парламент мәжілісінің қабырғасында қазіргі кезде осы білім беру саласына қатысты бірнеше заң жобасын қарастырып отырмыз құзырлы органмен бірге. Сонда осы заң жобасына қатысты біз білім берудің сапасы деген түсініктемесін жалпы қарастырып отырмыз. Осы түсініктемесінің 5 критерийі бар. Яғни соған не кіреді? Мысалы, мұғалімдердің біліктілік деңгейі, одан кейін мектептің жаңағы қауіпсіздік мәселесі, одан кейін мысалы мектеп администрациясының әкімшілігінің жалпы бақылау жүйесі деген сияқты, иә, және де жалпы білім беру сапасы кіреді деген сияқты. Осы критерийлерге байланысты біз әрмен қарай білім беру деңгейін қалай жақсартуға болады деген мәселесіне зерттеу жасап отырмыз. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге үлкен рахмет.